Басты ақпаратқа арнау жұмысын бастайды. Студияда Марал Байғыра, қайырлы таң. Атырау облыстық денсаулық сақтау басқармасының бұрынғы басшысына қатысты сот процесі басталды. Мәншүк Аймұрзиеваға Қазақстан Республикасының қылмыстық кодексінің 371-ші бабы 2-ші бөлігі, яғни өз міндетіне салғырт қараудың салдары абайсызда ауру зардаптарға әкеп соқтырған деген айып тағылып отыр. Атап айтқанда, Аймұрзиеваға басшылық жасаған 2019 жылы Атырау облыстық перинаталды орталығында жаңа туған нәрестені мұздатқышқа тірідей салу фактісі орын алған болатын. Сондай-ақ бас дәрігер облыстағы балалардың өлімі статистикалық мәліметтерді бұрмалаған дегенде айып тағылып отыр. Алдын ала тергеу барысында Аймұрзиева тағылған айыптарды толықтай мойындаған. Қазір ол ұйғамақта отыр. Петропавлда үш балабақшаны сенімді басқаруға берген шенеуніктер жазаланды. Прокурорлардың тексерісінен кейін біраз былықтың бет ашылған. Аталық байқауды ұйымдастыру кезінде жобалық топ құрылмаған. Лауазымды тұлға мен кәсіпкердің арасындағы қарым-қатынас қарастырылмаған. Талапқа сай келмейтін мәліметтер берілген. Осындай олқылықтарға жол берген облыстық білім және экономика басқармасы басшысының орынбасарлары сөгіс салды. Ал қалалық білім бөлімінің жетекшісі Сара Рамазановаға қатаң сөгіс жарияланды. Естеріңізге салайық, мәселені арнамыздың аймақтағы тілшілері көтеріп, бұл тақырып қоғамда қызу талқыланған болатын. Нәтижесінде балабақшалар мемлекет меншігіне қайтарылған. Қарау қорытындысы бойынша келісім шарт бұзылды, жауапты тұлғалар тәртіптік жауапкершілікке тартылды. Сонымен бірге мемлекеттік қызметші тарапынан мүдде жанжалы орын алған, бірақ та соңғының тарапынан өкілікті органға сәйкес хабарлама жіберілген. Арам пиғылын интернетте отырып іске асырып жүргендер бар. Мұнда алаяқтарға алданғандардың қатары бір жылда 6 есеге артқан. Жалпы түбі шегі онлайн бизнестің белгілері қандай? Одан қалай сақтану керек? Тілшіміз толықтырады. Алаяқтардың арбауына түсіп, көптің алдында алданған мойындау оңай емес. Сол себепті кейіпкеріміз камераға сөйлеуден бас тартты. Жеке тұлғасын жасыру үшін өзін Самат деп таныстырған 25 жастағы азаматтың басынан өткені мынау. Осыдан 4 ай бұрын ол әлеуметтік желіде Қытайдан арзан бағамен тауар таситын компанияның жарнамасын көреді. Үстеме бағасы жоқ тауарды жеткізген үшін ғана ақша төлейтін білген соң Самат қызығып тәуекелге барады. Жалпы сомасы 78 мың теңгеге мен тапсырыс жасадым. Оның ішінде сағат болды, түрлі аксессуарлар болды. Бірақ арада 4 ай уақыт өтті. Ол адамдарды шыны керек мен таппай жүрмін. Себебі ол реклама жасалған аккаунт өзгертілген, одан кейін жазған перепискаларды телеграм арқылы жасалған болатын, және ол телеграм бот арқылы олар өшіріп тастады. Түбі шегі бизнестің басты белгісі пайда көретіндердің жеке тұлғасын, бет бейнесін анықтаудағы қиындық. Көп жағдайда олар әлеуметтік желіде оқырманы көп, беделді блогерлермен танымал адамдардың атын жамылады. Әрине, оларға ақы төлеп, көпшіліктің көңілін тауары мен қызметіне аудартады. Саматтың алданып қалуына да дәл осындай атақты блогердің жарнамасы себеп болған. Мұны маркетолог Арай Ризабекқызы әлеуметтік сенім теориясымен түсіндіреді. Адамдар танымал жандардың жарнамасына қызығып, олардың жеке тәжірибесіне сенім артады. Сондықтан ең бірінші ақшаны бермес бұрын ол адамдардың аржағында кім тұрғанын бірінші зерттеп алу керек. Ол қандай компания, елімізге қалай кіріп жатыр, рұқсат қағаздары бар ма, біздің мемлекетке тіркелген бе, арнайы сертификаттар, құжаттар бар ма, ол адамның өзінің әлеуметтік желіде бет бейнесі бар ма, ең бірінші соған мән беру керек. Маркетолог маманның тағы бір кеңесі: қаржыны әлдебіреулердің есеп шотына құймас бұрын компанияның капиталы жайлы ақпаратқа сатушы не қызмет көрсетушінің беделі жайлы алдын ала зерттеген жөн. Өкінішке қарай осы жайттарды ескермей, Самат сияқты алданып қалғандардың саны күн санап артып келеді. Ұлттық қауіпсіздік комитеті келтірген мәлімет бойынша, интернет алаяқтықтың саны соңғы бір жылда 6 есеге артқан. Алданып қалғандардың дені ұялғаннан арыз түсірмейтінін ескерсек, бұл көрсеткіштің бұдан да жоғары болуы ғажап емес. Осы материалды әзірлеу барысында әлеуметтік желідегі парақшамызға мынандай хабарлама келіп түскен. Хабарламада «Здравствуйте, работа в интернете без вложений, без беготни және тағы басқасы интересно» деп келтірген екен. Енді осы мүмкіндікті пайдалана отырып, әлеуметтік эксперимент жүргізсек дейміз. Яғни оңай олжаны кім ұсынып отыр, қандай шартпен ұсынып отыр, анықтап көрелік. Алдымен аудиоға звондап көрсек, Ирина Мищенко есімді азаматша екен. Осындай
хабарлама түсірген. Енді әрине әлеуметтік эксперименттің немен аяқталатынын біз білмейміз, дегенмен нартәуекел. Тұтқасын көтермей жатыр. Қазір бейне хабарлама жіберіп көрейік. Тұтқасын алмай жатыр. Қалай болған күннің өзінде мұндай хабарламалар әлеуметтік желіде күнделікті ондап, мыңдап, жүздеп түсіп жатады. Әрине, екінің бірі оған илана қоймас, дегенмен де осындай алаяқтардың арбауына түсіп қалатындар да бар, өкінішке қарай. Бақыт Топтаева, Наргиз Бекмагамбетова, Ерлан Наурызбаев, Жандос Питабаров, Өмірбек Зимов, хабар 24. Жахан жаңалықтары. Иранда коронавирустан көз жұмғандар саны 14-ке жетті. Ал қатерлі дертке шалдыққандар 60-тан асқан. Айта кетейік, аталған ауру өткен жылдың соңында пайда болған еді. Қазір ол әлемнің 30-ға жуық елінде тіркелген. Ресми мәліметке сәйкес қатерлі дертке бүгінге дейін 80 мыңдай азамат шалдыққан. Ал одан қаза тапқандар 2700-ге жетеді. Ал Мысыр елі коронавируске байланысты Қытаймен әуе қатынасын уақытша тоқтатқан. Содан бері елдегі туризм саласы қып-қызыл шығынға батқан. Туристік фирмалардың біразы банкроттың азақ алдында тұр. Қазіргі есеп бойынша бір ғана Хургада шипажайлары Шығыс Азиядан келетін 80 мың туристен қағылған. Желтоқсан айының ортасында Хургада, Шарм-эль-Шейх, Луксор және Гиза пирамидаларында қытайлық туристер қаптап жүретін. Алайда коронавирустың кесірінен аспан асты елмен әуе қатынасы тоқтатылып, ондаған туристік фирма тоқырауға ұшырады. Қытайдан келген қонақтарға саяхат ұйымдастыратын 32 агенттік жұмысын доғаруға немесе мамандану саласын өзгертуге мәжбүр болды. Соңғы екі аптада тек Хургаданың өзінде 18 мейманханаға бірде-бір қонақ келмеген. Жалпы туризм саласы табысының 23% қытайлық туристерден түсетін. Осындай орасан қаражаттан бір сәтте айырылдық. Осыған қоса өткен жылдың аяғында мейманханалардың көбісі бөлмелері мен тағамдарын азиялықтардың талғамына сай өзгертіп, бұған көп ақша жұмсаған еді. Билік әзірше шығын мөлшерін жасырып отыр. Бірақ бұл ұзаққа созылса, ондаған қонақ үй банкротқа ұшырайды. Өткен жылдың соңында ауқымды реформа жүргізетінін жариялаған үкімет 2020 жылы Қытайдан 250 мың, ал келесі жылы 3 миллион турист қабылдауды көздеген еді. Алайда бұл бағытқа басымдық беруінің салдары енді білініп тұр. Қытайлықтарға арналған демалыс бағдарламалары мен оларға дайындалған бөлмелер еуропалық қонақтарды аса қызықтырмайды. Ал бұл мақсатта 400 мыңдай доллар жұмсалыпты. Египетте коронавирусты жұқтырған адам тіркелген жоқ. Еліміз бұл індеттен таза, және қонақтарға есіктеріміз ашық. Алайда үкімет туристерді сақ болып, бетперделер тағып жүруге шақырып отыр. Әрине, бұл қауіпсіздік шаралары. Дегенмен бұдан зәре шыққан еуропалықтар бізге келмейтін болды. Бұрын үнемі немістер демалатын. Соңғы апталарда бірде біреуі келген жоқ. Шығындарын азайту үшін көптеген мейманханалар саясатын өзгертіп, бұрын өздеріне жолатпайтын жергілікті тұрғындарды қабылдайтын болды. Бүгінде Шарм-эль-Шейхте екі қонақ үй жабылғаны белгілі. Туризм министрлігі 18 ірі мейманханаға банкротқа ұшырау қаупі төніп тұрғанын хабарлады. Алайда биліктің оларға көмек беруге мүмкіндігі жоқ. Саланы жаңғыртуға бөлінген қаражат жаңа қонақ үйлер мен аквапарктер салуға жұмсалды. Рауан Мыңбаев, Светлана Брахмет, Әмір Мұрат, хабар 24, Мысырдан. Әлемде қариялар көбейіп келеді. 21-ші ғасырдың басында 80-нің сеңгіріне шыққандардың саны шамамен 70 миллион болса, алдағы 50 жылда олардың қатары 5 есе артпақ. Қазірдің өзінде кейбір елдерде егде жастағылардың саны балалардың санынан асып кеткен. Бұл мәліметті Біріккен Ұлттар ұйымы келтіріп отыр. Осыған орай халықаралық ұйым әлем мемлекеттерін егде жастағыларға қорғау мен қамқорлықты қамтамасыз ететін жақсы ойластырылған жаңа стратегия құруға шақырып отыр.
Сыртқы істер министрі Мұхтар Тілеуберді бастаған қазақстандық делегация адам құқықтары жөніндегі Біріккен ұлттар ұйымы кеңесінің жоғары деңгейдегі сегментінің отырыстарына және қарусыздану жөніндегі конференцияға қатысты. Мәжілісті Біріккен ұлттар ұйымының бас хатшысы Антонио Гутерреш ашты. Сондай-ақ басқосуға Біріккен ұлттар ұйымы бас ассамблеясының төрағасы Тиджани Мухаммед Банде, Біріккен ұлттар ұйымы адам құқықтары жөніндегі жоғарғы комиссары Мишель Бачелет, 55-тен астам елдің мемлекет басшылары мен министрлері, сондай-ақ халықаралық ұйымдардың басшылары қатысты. Халықаралық форумның күн тәртібінде құқық қорғау саласындағы ең өзекті мәселелер қаралмақ. Жиынның алғашқы үш күнде қалыптасқан дәстүр бойынша жоғары деңгейдегі сегментке арналады. Жалпы бұл форумда 98 елмен халықаралық ұйымның өкілдері сөз сөйлейді деп күтілуде. Біріккен ұлттар ұйымының адам құқықтары жөніндегі кеңесінің 43-ші сессиясының бірінші күнінде жиналған жұрт алдында Қазақстан сыртқы істер министрі Мұхтар Тілеуберді сөз сөйледі. Ведомство басшысы президент Қасым-Жомарт Тоқаев елбасы бағытын жалғастыра отырып, адам құқықтары саласында ұлттық және халықаралық стандарттарға толық қол жеткізуге ниетті екенін атап өтті. Өз баянында мен Қазақстанда қазір президентімізбен жүргізіп жатқан саяси реформалар туралы ақпарат бердім. Біздің әріптестерімізді Қазақстанда өткізіп жатқан заңнамалық өзгерістерге қызығушылық өте жоғары. Сонымен қатар Жусан мен Русафа гуманитарлық операцияны өткендегін, одан кейін қайтарылған азаматтар, Сирия мен Ирактан қайтарылған азаматтарымыздың реабилитациялы процесінде өте қызықтырады. Министр естуші мемлекет тұжырымдамасы және Қазақстан өлім жазасын алып тастау және әйелдер мен балаларға қарсы зорлық зомбылық үшін жазаны қатаңдатуға бағытталған екінші факультативтік хаттамаға қосылғанын да айта кетті. Сондай-ақ Алматыда Орталық Азия мен Ауғанстан елдері үшін тұрақты дамуды іске асыру бойынша Біріккен ұлттар ұйымының хабының ашылып, онда өңірлік мәртебесі бар Біріккен ұлттар ұйымының 16 агенттігі жұмыс істейтіндігі жөнінде мәлімет берілді. Казахстан всегда занимает очень активную позицию. Қазақстан үнемі белсенді әрекет етеді және елдің бастамаларына өзгелер үлкен көңіл бөледі. Қазір адам құқықтары мен қарусыздану мәселесі өткір. Қазақстан бұл тұрғыда да ауқымды істер атқаруда. Биыл Біріккен ұлттар ұйымының 75 жылдығы. Осы мүмкіндікті пайдаланып, Қазақстанның барлық азаматтарына жасына қарамастан сайтымызға кіріп, бізге қандай ұйым қажет екені және болашақта қандай әлемді көргісі келетіні туралы өз пікірін білдіруді ұсынамын. Мұхтар Тілеуберді форум аясында бірқатар кездесу өткізді. Министр Біріккен ұлттар ұйымының Женевадағы өкілдігінің бас хатшысы Татьяна Валаваймен арадағы ынтымақтастықты талқылады. Дүниежүзілік сауда ұйымының бас директоры Роберт Азеведомен маусым айында Нұр-Сұлтанда өтетін ұйымның 12-ші министрлік конференциясына дайындық жоспарын пысықтап алды. Жанат Эрна, Жомарт Ахметов, Хабар 24, Женева, Швейцария. Бір ғана Павлодар облысында су басу қаупы жоғары 30-дан аса аумақ бар. Қазір онда қар шығару жұмыстары қарқын алып, су тоқтататын дамбалар бекітіліп жатыр. Тасқынға тосқын болар шаралар барынша пысықталуда. Аталық төтенше жағдайлар департаменті, коммуналдық қызмет және жергілікті атқарушы билік өкілдерімен бірлесіп, көктем 2020 командалық штабтық оқу жаттығуларына кіріскен. Тілшіміз Қарлығаш Қасиетова баяндасын. Биыл қыс қарлы болды. Алыс ауылдарды былай қойып, коммуналдық сала облыс орталығындағы қарды шығарып үлгір алмай жатыр. Оқу жаттығу шаралары бүгін барлық аудандарда өтті. Қауіпті деген аймақтардың қары күрелді. Бірақ бұл теңізге тамған тамшы ғана. Апат айтып келмейді. Су жолындағыны жайпап өтетін тілсіз жау. Үйдің биіктігімен бірдей қар көтерілсе, сай-саланың бәрі суға толатын түрі бар. Кенжекөл ауылының орталығына жедел әрекет ету жасағының күш пен құралдары шоғырланды. Ол 200-ден астам адам мен 100-ден аса арнайы мамандандырылған техника. Олардың бәрі көктемгі су тасқыны кезеңінде болуы ықтимал апатты жағдайларды жоюға атсалысатын болады. Кенжекөл 9000-дай тұрғыны бар үлкен ауыл. Оқу жаттығу өткізуге бекер таңдалмаған. Себебі қауіп Ертіс өзенінен келеді. Жаттығу бойынша шүлбі су қоймасы жоспардан тыс су босатты. Үлкен су ауылдың шеткі көшелерін алып кеткен. 15 үй зардап шекті. Записывайте полностью адрес. Адрес записали всех членов семьи с указанием возраста. Обязательно указывайте, есть ли в семье пожилые люди, старики.
хорошо. Инвалиды, которые... Бұл ауылда 2000-дай ірі қара, 4000-дай ұсақ мал бар екен. Жағдай күрделенсе, қорадағы малды да құтқаруға тура келеді. Жергілікті атқарушы билік наурыз айы туысымен тәулік бойы кезекшілік орнайтынын айтады. Тұрғындарды ақпараттандырып отыру мамандарға жүктеледі. Білесіздер, өздеріңіз білдіңіздер, көріпсіздер, екі есе бізде қар түсті. Ол қарды біз уже бір ай болды шығарып отырмыз. 6 КамАЗ, 2 погрузчик, 2 өзіміздің МТЗ-80 трактордан жұмыс істеп отыр. Инертный материалды өзіге құмды апарып қойдық, техника бізде дайын. Оқу жаттығы өткізуге белгіленген орындарда табиғи апатқа қарсы тұру амалдары көрсетілді. Бөгеттер көтеріліп, далалы жерлер мен жолдарда су жүретін құбырлар тазартылды. Жалпы облыс бойынша өткен оқу жаттығуға 600 адам, 200-ге тарта арнайы техника бірлігі жұмылдырылды. Ұлттық ұланның сарбаздары да атсалысты. Осы жаттығу аясында қар шығару жұмыстары, бүкіл су құбырлары немесе басқа қауіп төнетін елді мекендердегі бүкіл су тасқында қарсы жұмыстарды жүргізу. Өздеріңіз білесіздер, облыс бойынша 31 елді мекен қауіп қатер деңгейі анықталып отыр, бірақ қазіргі жағы ауа райының болжамына байланысты бұл жағдайлар өзгеру мүмкін, көбею жағдайына келу мүмкін. Төтенше жағдай болған аймақтан тұрғындарды қауіпсіз жерге көшіру оқу-жаттығу шараларының ең жауапты кезеңі. Ол үшін қысқа мерзімде штаб құрылып, эвакуациялық пункт дайындалады. Автобустармен қауіпсіз жерге жеткізілген тұрғындардың тізімі жасалып тіркеуге алынады. Қажет болса, алғашқы медициналық көмек те көрсетіледі. Су тасқынан зардап шеккен аймақ толық қалпына келтіріліп, жағдай жақсарғанша адамдар жайлы жерде қоныстана тұрады. Қарлығаш Қасиетова, Самат Оспанов, Марат Егіліков, Хабар 24, Павлодардан. Шымкент қаласындағы мектептердің барлығында медицина бөлмелері жаңартылып жатыр. Қаншама заманауи қондырғылар алынған. Енді медбикелер мектеп ішінде алғашқы дәрігерлік көмекті көрсете алады. Бұл мақсатқа әлеуметтік медициналық сақтандыру қорынан 1 миллиард теңге қаржы бөлінген. Сондай-ақ денсаулық сақтау басқармасы шаһардағы 38 білім ошағына жаңа медициналық ақпараттық жүйені енгізді. Қанатқақты жобаны емханалар, прокуратура, төтенше жағдай департаменті және кәмелет жасына толмағандар ісі жөніндегі комиссия бірлесіп жүзеге асыруда. Енді сол арқылы балалардың сабаққа қатысуы қатаң бақылауға алынбақ. Жаңа жүйе сонымен қатар мектептегі медбикелердің жұмысын жеңілдетпек. Бұған дейін бір медбикеге 1000 оқушы бекітілген болса, енді 500-ге азаймақ. Ол үшін қосымша мамандар жұмысқа қабылданды. Бұл келешекте медициналық қызмет түрін жақсартуға ықпал етеді, дейді денсаулық сақтау басқармасы. Енді оқушылардың сабаққа уақытылы келуін қатаң бақылауға аламыз. Егер бала мектепке келмей қалса, дереу ақпарат жинап аумақтық емханаларға және ата-анасына жібереміз. Әуелі баланың не себепті сабақты босатқаны анықталады. Ауырып қалған болса, бірден емханадан дәрігер жіберіп, денсаулығын тексереміз. Волонтерлар жыл аясында Алматы жастары өз еріктерімен донор ретінде қан тапсыруда. Өмірге үміт сыйлаймыз деп аталған мұндай игі шара Жас Отан коворкинг орталығында тұрақты өтетін болды. Қан өткізуге келген әр адам алдымен сауалнама толтырып, дәрігердің қабылдауында болады. Рұқсат алған соң азаматтар сол жерде қан тобын, резус факторын және гемоглобинін анықтап, ортақ базадан тексеріледі. Денсаулығына байланысты ешбір жерде тіркеуде тұрмаған адамдар ғана донор бола алады. Бүгінгі шараға 200-ге жуық алматылық жастар қатысып қан өткізді. Қаладағы ауруханалар мен перзентханаларда қанмен қамтамасыз етіп отырған орталықта қазіргі кезде қан жеткілікті. Бұл шара тек сол қорды толтырып отыру, сондай-ақ тұрғындардың 10%-ында ғана сирек кездесетін 4-ші қан тобын анықтау, дейді қан орталығының мамандары. 4-ші группа әсіресе теріс резус факторы келетін болса, біз ол үшін қуанамыз әр уақытта. Тек қана қан көмек беретінде көп жағдайлар бар. Оның үстіне қазір ғылым қанша дамыды десе де жасанды қанды ешкім ойлап тапқан жоқ. Сондықтан қан Алматы қаласының науқастарына күнделікті керек. Негізі қан тапсырған тапсырушы донорға да және қабылдаған реципиентке де пайдалы. Өзімнің қанымды неге мұқтаж адамдарға бермеске деп ойладым. Осылайша бір адамның өмірін құтқарып қалсам, бұл менің жетістігім деп есептеймін. Әзірге айтарымыз осы, басты ақпаратқа арна қосылу болсын.